Еліміздегі мектептерде стоматологиялық кабинеттер ашылады. Өйткені балалар арасында тіс ауруы асқынып тұр екен. Сондықтан Денсаулық сақтау министрлігі болашаққа сау түспен жобасын қолға алыпты. Жоба аясында келесі жылдан бастап 1000-нан астам оқушысы бар білім ошақтарында тіс емдеу орындарын жасақтау жоспарланып отыр. Бірақ онда стоматологтар отырып ем жүргізбейді. Дантистер мен гигиенистер балаларға ауыз қуысы гигиенасын сақтауды үйретіп, тіс ауруларының алдын алуға жұмыс істемек. Сондай-ақ олар тісі ауыратындарды есепке алып, дәрігерлер мен ата-аналарына ақпарат беретін болады. Стоматологтар бұл жоба арқылы оқушылардың тіс ауруларын 40%-ға азайтамыз деп отыр. Бізге дәрігер стоматологтарға үлкен көмек болып табылады. Неге? Жаңа біз айтқан гигиенист пен дантистер біріншіден балаларды тексеруден өткізеді барлық балалар. Қанша балада ауыз қуысының стоматологиялық аурулары бар екен анықтайды. Сосын жаңа анықтаған аурулар бойынша бағыттама береді ата-аналарға. Балаңызда осындай аурулар бар, міндетті түрде емханаға барып көмек алу керек дейді.